Пакистанның ірі логистикалық компаниясы Қазақстанға үнді мұхитына шығуға көмектеспекші. Бұл отандық тауарлардың оңтүстік Азия, таяу шығыс және Африка нарығына шығуын қамтамасыз етеді. Бұл туралы Қазақ Инвест хабарлайды. Ақпаратқа сәйкес, холдинг Қазақстан Пакистан бағытындағы көлік логистикалық дәліздерді қаржыландыра алады. Атап айтқанда, ол орталық Азия елдері мен Ауғанстан Ислам Республикасының порттары арқылы үнді мұхитына шығатын бағытты құрады. Әзірге қос тарап инфрақұрылымды дамыту саласында бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру талқылады. Айта кету керек, бүгінде Қазақстан шекарасынан Карачи теңіз портына дейін жеткізілім уақыты шамамен 11-12 күнді құрайды. Өз кезегінде пакистандық кәсіпкерлер Қазақстан арқылы өтетін 13 халықаралық көлік дәлізінің арқасында өз тауарларын Қытайға, сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ және Орталық Азия елдеріне экспорттай алады.